Ересек топ. Білім саласы таным, пән математика негіздері, тақырыбы бір саны мен сан белгісі. Балалар, қараңдаршы, бізге қоншық қонаққа келіпті. Амандасып алайықшы. Қараңдаршы, неше қоншық? Дұрыс айтасыңдар, бір қоншық. Мынау бір санының таңбасы. Бұл бір санының белгісі. Қараңдаршы балалар, бір саны қандай әдеміленіп мақтанып қарап тұр. Неліктен деп ойлайсыңдар? Себебі барлық санау бірден басталады. Бір дегенім бірінші тұрады ол қатарда. Көтеріп аптанауды, бастайды ол санауды. Енді балалар, бір саусағымызды көтереміз. Неше саусақ? Бір саусақ. Дұрыс айтасыңдар. Осы саусақпен енді ауада жазып көрейік бір санын. Нүктеден қиғаш жоғары көтеріп барып, төмен түсіреміз. Бір саны екі таяқшадан тұрады. Бірі ұзын, бір қысқа таяқшадан. Осы бір санын үйде оттық шырпысынан, не болмаса санау таяқшаларынан жазып көрулеріне болады. Келіңдер балалар, сергіп алайық. Жарайсыңдар балалар, өте тамаша. Енді мынау суретке қараймыз. Неше күн? Бір күн. Ал неше алма? Дұрыс айтасыңдар, бір алма. Мына машинаның арбасына назар аударайық. Қараңдаршы, қандай сан пайда болды? Дұрыс айтасыңдар, бір саны пайда болды. Ал енді қайталайықшы. Бір. Мына қорапшаға назар аударамыз. Ішінде не бар екен? Дұрыс айтасыңдар балалар, қарбыздар екен. Осы қарбыздардың біреуін енді арбаға салайық. Неше қарбыз салдық? Бір қарбыз салдық. Дұрыс айтасыңдар балалар, жарайсыңдар. Енді балалар, сандардың ішінен бір санын тап деген ойын ойнайық. Кім бір санын тауып алды, жарайсың. Өте тамаша. Енді келесі тапсырмаға назар аударамыз. Бір санына сәйкес суретті тауып алды ата. Мұқият суреттерді қараймыз. Дұрыс, жарайсың, ол ит екен. Бүгін сонымен сендер қандай санмен танысыңдар? Дұрыс айтасыңдар, бір санмен танысыңдар. Сендерге рахмет. Тапсырмаларды жақсы орындадыңдар. Сау болыңдар балалар.